Бұл Индонезияның Сулавеси аралына тиесілі Палу қаласында орналасқан Балора тұрғын үйлер комплексі. Яғни жер сілкінісінен кейінгі қалған үйлердің үйіндісі десекте болады. Бұл қала жер сілкінісінен қатты зардап шеккен аймақ болып табылады. Барлығы бір уақытта болды. Жер сілкінісі орын алған кезде үйлер бірден қирай бастады. Табиғаттың тосын сыйынан 1700 үй қирап қалған. Тұрғындар үйінділердің арасынан аман қалған заттарын іздестіріп жатыр. Жер қақ жарылды, сол себепті де үйлер қирап қалған секілді. Жер сілкінісінің қуаты 7.5 балды құрады. Жер сілкінісінен кейін бірнеше афтершоктарда орын алған. Кейбір деректерге сүйенсек, табиғаттың тосын сыйынан 1200 адам зардап шеккен. Алайда билік өкілдері тек 844 адамның зардап шеккендігін растапты. Алайда қаза тапқан жандардың саны өсуі ықтимал. Палу қаласында 380 мың адам өмір сүреді. Олардың кем дегенде 23-і мерт болған. Құтқарушылар үйіндіні жинастыру жұмыстарын жалғастырып жатыр. 10 мыңдаған адам қауіпсіз жерге көшірілді. Ал бұл Палудың кішкентай ғана әуежайы. Ол да зардап шеккен. Бұл жерде бір топ азаматтар гуманитарлық көмек алуға ниеті. Немесе олар қауіпсіз жерге көшкісі келеді. Бортқа бара алмаған индонезиялықтарды көрші Макасар қаласына апарып жатыр. Жер сілкінісінің қуаты мықты болды. Біздер үлкен топпен жүгірген едік. Біздер айқайлап Құдайға жалбарындық. Сулавеси Индонезия аралдарына енетін 5 аралдың бірі болып табылады. Гонконгта демократияны жақтаған мыңдаған адам наразылық шарасына шықты. Шара Қытай Халық Республикасының 69 жылдық мерейтойына арналыпты. Наразылық шарасына қатысушылар Гонконг азаматтарының құқығы мен бостандығынан айырмауды талап етіп жатыр. Наразылық шарасы Қытай Халық Республикасының билігі Гонконгтың азаттық үшін бас көтергісі келген ұлттық партияның құрылуына рұқсат бермегеннен кейін орын алып отыр. Олар бұл шешімді ұлттық қауіпсіздікке нұқсан келеді деп түсіндіріп берген. Біздер үкіметтің партия жұмысын ұлттық қауіпсіздіктің атын жамылып рұқсат бермей отырғандығына алаңдап отырмыз. Осы арқылы әрбір партияның жұмыс жасауына нұқсан келіп, Гонконг тұрғындарын барлық құқық пен бостандықтарынан айыруға болады. Бұл бүгінгі күннің басты сауалы болып отыр. 1997 жылы Гонконг Ұлыбритания колониясы деген статусынан айырылып, Қытай Халық Республикасының құрамына енгенді. Соңғы 50 жылда өңір алып автономияны бастан кешіп жатыр. Былтырғы жылы үкімет партияның жұмысын тоқтату бірінші рет шешім қабылдаған еді. Билік өкілдері бұл шешімді қабылдап, гонконгтардың көңілін қалдырды. Олар әділетсіз шешім қабылдады. Бұдан өзге олар қабылдаған бірнеше шешімі көңілімізден шықпайды. Менің қатты көңілім қалды. Мен ашулымын. Менің үстімдегі футболкамды көріп тұрсыздар ғой. Мен 23-ші бапқа қарсымын. Мен ұлттық партияның лидерін қолдаймын. Оның кінәсі жоқ. Гонконг Қытайдың бір аралына ұқсап барады. Наразылық шарасы барысында азаматтар сары түсті қол шатырмен жүріп өтті. Гонконг Пекиннің бір ел екі жүйе принципі бойынша басқарылады. Өңірдің басшылары арнайы құрылған кеңесте бекітіледі. Гонконг азаматтарының пікірінше кеңестің құрамында Қытай Халық Республикасының билігіне тәуелді болғандықтан коммунистік көзқарастағы азаматтар сайланады екен. Стокгольмде медицина бойынша Нобель сыйлығының иегерлерін жариялады. Бұл жүлдені американдық және жапондық иммунолог Джеймс Эллисон мен Тасуку Хёнджа қанжығалады. Нобель ассамблеясының Каролиндық институтының өкілдері 2018 жылға Нобель сыйлығын физиология мен медицина премиясы бойынша Джеймс Эллисон мен Хасуки Хёнджа алуы тиіс деп санады. Олар обыр ауруына қарсы екпені ойлап тапты. Обыр ауруымен науқастанған кезде иммундық жүйе зиянды клеткаларды таба алмай, оның көзін жоя алмайды. Кейде обырдан сіздің әдісіңіз арқылы айықтым деп жатады. Олар менің алдымда қарыздар екендігін де айтады. Бұл лебіздің баршасы менің зерттеулерімнің маңызды екендігін, менің бақытты екендігімді білдіреді. 76 жасар Хёнджа зерттеулерін жалғастыра бермек, ол көптеген науқасқа көмектескісі келеді. Американдық және жапондық дәрігерлер құны 1 миллион долларды құрайтын өте мақын алмақ. Жүлделерді ресми түрде марапаттау кеші Стокгольмде 10 желтоқсанда ұйымдастырылады. 1901 жылдан бері Нобель сыйлығы табысталып келеді. Оны химия, физика, физиология мен медицина, әдебиет пен бейбітшілік орнату саласында қызмет еткен жандарға табысталады. Бірінші 4 жүлде Швейцарияда табысталады.
табысталмақ, ал 5-ші жүлде Норвегияда берілетін болады. Сауда-саттық кикілжіңдері мен салық салу жүйесі әлемдік экономика көрсеткіштеріне зиян тигізеді. Бұл туралы халықаралық валюта қорының директоры Кристин Лагард мәлімдеді. Ол 2011 жылдан кейінгі ғаламдық экономика ең үлкен көрсеткішке ие болған атап өтті. Алайда өрлеу процесі орта жолдан тоқтап қалып, көптеген елге таралмай қалған. Шілде айында біздер ғаламдық экономиканың көрсеткіштерін 3,9%-ға ие болады деп болжаған еді. Келер жылы да сондай көрсеткіштер болмақ. Қазіргі таңдағы көрсеткіштер қуантарлық емес. Халықаралық валюта қорының директоры АКШ экономикасының өсуін салықтың төмендеуімен қаржы жағдайының жақсаруымен байланысты екендігін айтып берді. Еврокеңес пен Жапониядағы экономикалық өрлеу тежеліп қалған. Мұндай жағдайды Қытай да бастан кешіп жатыр. Ол Вашингтон мен арадағы сауда-саттық бағытындағы текетірестер мен тариф соғысынан осындай жағдайға тап болдымыз. Бұл кикілжіңдер сауда-саттықты тығырыққа тірейді. Бұл сауда-саттыққа кері әсерін тигізіп қана қоймай, инвестиция өндіріске де өз әсерін тигізеді. Ғалам экономикасының жаңарған көрсеткіштерін жыл сайын ұйымдастырылатын халықаралық валюта қорының жиналысынан бұрын 9 қазанда жарияланады. Каталонияның тәуелсіздік туралы референдумы болып өткен күні Барселона көшелеріне 180 мыңнан астам адам наразылық шарасына шықты. Олар Испания билігінен оның нәтижесін қабылдап, тәуелсіздік беруін сұрап отыр. Наразылық шарасына шығу өте маңызды, себебі сол арқылы Каталонияның тәуелсіздігін сақтап қалуға болады. Барлығы қатысу керек, бұл біздің тарихқа тәу ету. Референдумда дауыс берген едік, біздерге дауыс беруге шектеу қойылды. Біздің Каталонияға 1000 жыл болды, азаматтар демократиялық құқын қолданғысы келеді. Бұл адам құқықтарының жан-жақты болуы ғой, біздер бұны қолдау үшін келіп тұрмыз. Наразылық шарасына қатысқан азаматтар каталондық лидерлерді бостандыққа шығаруды талап еткенді. Олар референдумды өткізгеннен кейін темір торға жабылған болатын. Наразылық шарасы бір күнге жалғасты. Қатысушылар әлсін-әлсін жолдар мен темір жолдарда шауып тастаптырды. Кешкісін наразылық шарасына қатысқан азаматтар полиция мен парламент ғимаратына бет алғанды. Сол жерде құқық қорғаушылар мен кикілжіңдер орын алды. Полиция қызметкерлері дубинка мен резеңкелі оқтарды қолданды. Каталонияның тәуелсіздік туралы референдумы өткен жылы 1 қазанда орын алды. Сол кезде дауыстың 90% Испаниядан ажырауды қолдаған еді. Бірақ референдумға азаматтардың 43% ғана қатысқан. Алайда референдумға қатысқан азаматтардың саны көп болған десе, 700 мың дауысты полиция қызметкерлері алып қойыпты. 27 қазанда Каталонияның парламенті автономды өңірдің тәуелсіздігін бір жақта жариялаған. Содан кейін Мадрид уақытынан бұрын сайлау ұйымдастырып жағдайға араласты. Жаңадан сайланған Испанияның үкімет басшысы Каталония арасында диалог орнатып бағуда, алайда олардың бөлінуін де жоққа шығарып отырған жоқ. Лима орталығында ырғақта өздер ойнауда, жүздеген перулік жаппай кахон аспабында. Ойнаудан рекорд орнату үшін бір күнге ансамбль құрған. Ұйымдастырушылардың санауы бойынша 1524 адам қатысуда. Мақсатымызға жеттік деп ойлаймын. Гиннес кітабы солай екенін растай алады. Рекорд орнату әрекеті кахонда ойнау бойынша өтетін 11-ші халықаралық фестивальға орай ұйымдастырылған. Маған кахонда ойнаумен көрсетілетін афро-перулік мәдениет ұнағандықтан келдім. Кахон құлдардың өнер туындысы саналады. Осы музыкалық аспап Перуде 19-шы ғасыр басында пайда болған. Ол уақытта отаршылдар африкандық барабандарға тыйым салған. Олар Африка мәдениетіне зәру болды. Оларда барабанды жасайтын былғары болмады. Содан олар жеміс таситын жәшіктерді қолданып, осылайша уақыт өте перулік кахон пайда болды. Кахон 19-шы ғасыр ортасында танымалдылыққа ие болды. 100 жылдық соңына дейін музыканттар дыбыс әдемі болу үшін оны жетілдірумен болды. 2001 жылы Перу кахонды ұлттық мәдени мұра деп жариялады.
Француз астанасы көшелермен 200-ден астам автокөлікпен мотоцикл жүріп өтті. Шеру 4-ші қазанда қайтадан есігін айқарашатын Париж автосалонының 120 жылдығына арналған. Шеруден соң винтажды көлік келісім алаңында аялдайды. Осы жерде париждіктер мен қала қонақтары ескі көліктерді тамашалап қана қоймай, иелерімен де әңгіме дүкен құралады. Бұл түске ұқсайды. Классикалық көліктерді кинодан жиі көреміз және теледидардан, жарыстардан көрсеткенде тамашалаймыз. Ал мында жақыннан көріп, топ тамашалармен кездесіп, олармен осы көліктер жөнінде сөйлесе аламыз. Маған адамдармен сөйлескен ұнайды. Мен осы көліктің құрылғысын жеке зерттеп, өз қолыммен жөндедім. Сондықтан өз құштарлығымды өзгелермен бөлісу ұнайды. Көрмедегі ең көне экспонатқа 118 жыл болған, өткен ғасырдың 20-шы жылдарындағы, 70-ші, 50-ші жылдарындағы шығарылғандары да бар. Мен бұл сөзімді жұбайым естігенін қаламаймын, бірақ бұл машина менің екінші әйелім іспеттес. Біз оған үлкен қамқорлықпен күтім көрсетіп, бар ынтамызбен әрлейміз. Ескі көліктермен мотоциклдердің басым бөлігі француз өндірісінен. Көрме қонақтары ең әдемі көлік үшін дауыс береді, ал оның иесі марапатқа ие болады. Топтамашылармен жиналған халықтың көңіл-күйі тамаша, олардың барлығын бір құштарлық біріктірген үшін қуаныштымыз. Адамдар көліктердің тарихы жөнінде аз білсе де әсерлі. Машиналар қасында арманға беріліп, қандай да бір фильмдердегі естеліктерді еске түсіреді. Бұл көліктер армандарға шабыт береді. Париждік автосалон әлемдегі ең алғашқы автокөлік шоуы. 120 жылдың ішінде тек екінші дүниежүзілік соғыс кезінде ғана үзіліс жасаған. Соңғы 40 жылда көрме 2 жылда бір рет өтіп тұрады. Қош иісті және қытырлы ақына париждік наубайханада ең дәмді багеттыларды дайындайды. Олардың жақында өткен байқауда үздік деп танылғаны мәлім. Бұл дегеніміз мекеме иесі Махмуд Мусиди Эммануэл Макронға және жоғары лауазымды қонақтарға ас пісіруге рұқсат алғандығын білдіреді. Дегенмен Махмудтың айтуынша дәстүрлі француз наны жоғалып кетудің аз алдында тұр. Біз барлық наубайханалар жабылып қалған кезде нанды өнеркәсіптік өндірушілер шығарып наубайларды алмастырады деп ойлаймыз. Егер осылай жалғаса берсе, әлемге танымалдығына қарамастан Францияда наубайханалар қалмайды. Францияның символдарының бірін сақтап қалу үшін Мсседи және өзгеде наубайлар багетіні ЮНЕСКО-ның бүкіл әлемдік материалдық емес мұралары тізіміне енгізу туралы өтініш беруге ниетті. Бұған қолдау ретінде Франция президенті мен астаналық билік өкілдері өз ойларын айтты. Біз зауыттық нанды жиірек сатып алған сайын қолдан пісірген нанды сақтап қалу қажетін түсінеміз. Багет бүкіл әлемде осы кәсіптің символы. Көптеген француздықтар багетті ЮНЕСКО тізіміне енгізуді қолдайды. Мен бұл жақсы идея деп ойлаймын. Багеттен асқан ұлттық дәстүрге жақын ештеме жоқ. Саяхаттап жүріп өзге елдердің оны шығарғысы келгені мен Франциядағыдай жасай алмайтынына куә болдым. Бұл біздің қазынамыздың бірі деп ойлаймын. Егер біз оны сақтап және қорғап қалсақ керемет болар еді. ЮНЕСКО-ның материалдық емес құндылықтары тізіміне неаполитандық тағам, ирандық, түріктік, шетелдік, шелпек, араб кофесі енген. Ортағасырлық мәдениеттің дон семсері, фестивальдің қызған шағы, волынканың дыбысы мен семсердің қайралған үнімен Кубанидің үздік батыры кім болатынын тағатсыздана күтуде. Фестивальге қатысушылар, реконструкторлар костюмдер мен әбзелдерді өздері дайындайды. Шытырман романдар мен тарихи фильмдер қатты ұнайтын, кейін тосынан осы жігіттермен танысып айналса бастадым. Ұрыс өткен ғасыр ережелері бойынша өтеді, біреулер үшін жаңа хобби өз ісін анықтауға көмектесті. Менің ағам айналысты, менің шылым шеккенімді алкоголь ішіп көп қыдырғанымды қаламады. Менің жасым 14-те, ол 21-те болған кезде өзіне қабылдады. Үйрендім, бұл менің қолымнан келетін іске айналды. Жауынгерлік турнирден бөлек фестивальде көркем жазудан, елтаңбаларды суреттеу және олардың тарихи орны мүсіндеуден шеберлік сағаттары өтті. Көрермендер ортағасырлық белгілерді көріп, сауыт саймандарды қызыға кейіп қарады. Бұл қызықты, әрлі, барлығы шынайы, шынайы эмоция, нағыз мәнерлілік, ұрыстың барлығын сезіну керек. Фестивальге қатыспаймын, негізінен рөлдік ойындарда ойнаймын. Келіп, ескі достарымды көру маған ұнайды. Олардың қалай күресіп, билеп, садақ атып, найзаласқанын тамашалау керемет қой. Бұл қызықты және көңілді. Дон семсері фестивалі 2016 жылдан бері өткізіледі.
Байырғы эквадорлық Абрахам Калатакон бақсының лашына енді. Бұл жүрде ол көне үнділік отпен аластау рәсімін өткізеді. Бірақ ата-бабаларынан айырмашылығы бақсы барлығын туристердің көз алдында фотосуреттерге түсіруден жасқанбай жасайды. Мишеле ауылындағы өзге лашықтар да қонақтар үшін есігін айқарашты. Үнділік тайпалар 5 жылдан бері туристерді қабылдайды. Біз бұған рұқсат береміз, бірақ табиғат пен өз жерімізді құрмет тұтамыз. Бұл жоба бізге халық саны өскенде жоғала бастаған тілімізді, салт-дәстүрімізді сақтауға көмектеседі. Үндістердің сөзінше туризм ақша ғана келіп қоймай қарым-қатынасты да нығайтады. Ауыл тұрғындары қонақтарға өз салт-дәстүрлері табиғатпен үндестікте қалай өмір сүру қажеті жөнінде айтып, би билеп дәстүрлі астан дәм татқызады. Барлық Еуропаны білмеймін, ал Бельгияда адамдар суығырақ, барлығына топырақ шашудан аулақпын, бірақ айырмашылық үлкен. Мейрамханаларда ешкім бейтаныс адамдармен сөйлеспейді. Адамдар бір-бірлеріне назар аударсаңдаршы. Мен жаңа мәдениетті көрдім, мұнда барлығы бірге билейді. Бельгияда бұлай емес. Біз келген бойда жыл қабылдады. Жергілікті тұрғындар үндістер өз жұмыстары жөнінде әңгімелеп, лашықтарын және аспаптарын көрсетті. Сосын біз жергілікті тағамнан дәм таттық, саяхат тамаша болды. Үндістер негізден ауыл шаруашылығы арқылы күндерін көруде. Оларға бұл табыстың 80% алып келеді. Қалғаны 20% туризмнен түседі. Саяхаттаушылар көптеп келуде. Жобаның арқасында жергілікті мектепке ағылшын тілінің мұғалімін шақыртуға мүмкіндік алған. Денсаулық сақтау саласына көбірек ақша бұйырды. Тағы ақшаның бір бөлігі ауыл ішімен ағып жатырған өзендерді қоқыстардан тазалауға жұмсалған.